Туған жерге тағзым жобасы аясында Тарбағатай ауданы Ойшілік ауылындағы Тоғас Батыр атындағы орта мектепте заманауи үлгідегі 3 бірдей кабинет ашылды. Олар жаңа қондырғылармен жабдықталған лингафон кабинеті және ұлдар мен қыздарға арналған технология сыныптары. Білім стандарттарына сай кабинеттерді осы мектептен түлеп ұшқан балалардың ата-аналары, яғни Құрманғалиевтер отбасы ашқан. Туған жерге тағзым жобасы бүгінде еліміздің түкпір-түкпірінде қарқынды жүзеге асырылуда. Туған жерлерінің дамуына үлес қосуды мақсат еткен Құрманғалиевтер отбасы да бұл шарадан тыс қалған жоқ. Тарбағатай ауданы Ойшілік ауылының тумалары оқушылар үшін заманауи үлгідегі кабинеттердің ашылуына мұрындық болды. Олардың айтуынша, балалар елдің болашағы, сондықтан қазіргі заман ағымына сай білім алулары қажет. Бұл жаңашылдықты ауылдағы ағайын да ыстық ықыласпен қабылдады. Бүкіл ауылға мақтанышы, бүкіл ауылда үлкен бір керемет үлкен шара, той деп айтуға болады. Жан жақтан бітірген осы ауылдың азаматтары, керемет мақтанышымыздар кеп, өз үлестерін қосып жатыр, өз туған жеріне тағзым жасап, үлкен ілтипатын білдіріп жатыр. Құрманғалиевтер отбасындағы балалардың барлығы дерлік Тоғас Батыр атындағы мектепте білім алған. Қолдарына аттестат алып, жоғары оқу орындарына түскен олардың әрқайсысы туған жерлерін ұмытқан емес. Отбасындағы ұлдардың бірі Берік Уәлиұлы Құрманғалиев бүгінде ел президентінің баспасөз хатшылығында қызмет атқаруда. Туған жеріне келген ол ауылдағы ұстаздарына Қасым Жомарт Тоқаевтың алғыс хаттарын табыстады. Мектепте ашылған заманауи үлгідегі кабинеттердің ашылуы бұл отбасының алғашқы сыйы емес деп атап өткен Тарбағатай ауданының әкімі Берік Құрманғалиевке Тарбағатай ауданының құрметті азаматы төсбелгісін табыс етті. Атап өтерлігі, бұл күні жаңадан 3 бірдей кабинет ашылды. Олардың қатарында технология және лингафон кабинеттер бар. Соңғысына білім ошағында 30 жыл қызмет еткен ұстаз Зәйтуна Сырайылованың есімі берілді. Ұстазға құрмет жасау деген бұл тек қана мен үшін ғана құрмет емес. Бұл бүкіл ұстазға құрмет жасау деген сөз. Яғни кез келген оқушы, кез келген ұрпақ, мен де ұстазымды осылай құрметтесем, маған да осындай күн туса деп армандайды деп ойлаймын. Сондықтан да мен өзімнің келешек мына ұстаздарға, менің тәрбиелеген оқушыларым сияқты осындай инабатты, рухани бай, ата-анасын сыйлайтын, ұстазын сыйлайтын оқушыларды осы мектептің ұстаздарына нәсіп етсе екен деп тілеймін. Лингафон кабинеті дыбыс техникасымен және жобалық аппаратсында кешенді құралдармен жабдықталған. Оның көмегімен оқушылар аудио-визуалды әдіспен шет тілдер мен туған тілдің мәдениетін өздігінен меңгере алады. Ал ұлдар мен қыздарға арналған технология кабинеттері еңбекке баулайтын заманауи қондырғылармен жабдықталып отыр. Біздің мектебіміздің материал техникасын нығайтуға өте бір үлкен көмек болды бізге. Енді бұлардың технология кабинетін ашу себебі негізінде ауыл балаларын еңбекке баулу. Жаңағыдай әртүрлі технология, фрезерінің станоктары бар, лобзиктер деп айтқанда сонымен балалар жұмыс істеуге үйрету балалардың болашақта өздерінің мамандықтарын таңдауға кәсіпкерлікпен айналысуға бағыт болады деген үміттемін, жаңа сол бағыт болады деп есептеймін. Қыздарға арналған технология кабинеті ас әзірлеу мен тігін машиналарымен толықтай жабдықталған, сонымен қатар мұнда этика пәні де оқытылатын болады. Мектебімізде бүгін осындай кабинеттер ашылып жатыр. Бұл кабинеттерді тек дамыған мектептерде ғана ашылады. Біздің кабинетіміз өте жақсы ашылды, және де бұл жерлерде бізге тамақ жасауға қажетті құралдар, және де әртүрлі тігін машиналары, ұлдарға арналған бөлмелер жасалды. Біз бұл ашылған бөлмелердің ашылғанын өте қатты қуаныштымыз. Тоғас Батыр атындағы мектеп оқушылары қонақтарға алғыстарын білдіріп, өлең оқып ән шырқады. Айта кету керек, жарты ғасырлық тарихы бар мектепті бітірген түлектер бүгінде еліміздің түрлі салаларында еңбек етуде. Олардың әрқайсысы туған ауылдың дамуына үлес қосуды ұмытқан емес. Гүлназ Қаукен, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы.